Рахмет. 2017 жыл қазақ халқы үшін табысқа кенелген жыл болды. Қазақстан екі бірдей халықаралық маңызы зор шараны өткізіп, әлемге тағы бір мәрте атын паш етті. Сондай-ақ еліміздің саяси сахнадағы рөлі артып, халықаралық аренадағы беделі нығая түсті. Бірқатар елдермен қарым-қатынастың жаңа кезеңі басталды. 2017 жылғы маңызды оқиғалар жайында тілшіміз тарқатады. 2017 жыл еліміздің сыртқы саясат үшін табысты болды. Қаңтардың бір күні Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігі басталды. Бұл абыройлы әрі жауапты міндет қазақ еліне оңай келген жоқ. Қазақстан жаһандық саясатта өзін дәлелдеп, алпауыт елдер біздің пікірмен санасу үшін жылдар бойы еңбек етті. Қиын-қыстау кезеңдерде маңызды шешімдер қабылдап, әлемнің жетекші мемлекеттерін мойындатты. Нәтижесінде Біріккен ұлттар ұйымына мүше 193 елдің 138-і Қазақстан Қазақстанды қолдап, қауіпсіздік кеңестің тұрақты емес мүшелігіне қабылдады. Бұл асқақ абырой мен мәртебелі міндет. Сыртқы саясаттан бөлек спортта да жеткен жетістіктеріміз баршылық. Қазақстан тәуелсіз мемлекеттер достастық елдер арасында алғашқы болып бүкіләлемдік қысқы универсиада ойындарын ұйымдастырды. 5 жылда бір өтетін халықаралық додаға дүниежүзінің 10 жарымнан астам спорт саңлағы қатысты. 27 мемлекеттің ішінен қазақ елі 36 медальді қанжығаға байлап, жалпы командалық есепте 2-ші орынға тұрақтады. 2017 жылы өткен маңызды оқиғалардың бірі халықаралық экспо көрмесі. Әлемдік шара жаһандық кеңістікте елімізді тағы да танытып, Қазақстан ұлттық бренді ілгерілетуге мүмкіндік берді. Дүниежүзінің 115 мемлекеті мен 22 халықаралық ұйымы болашақ энергиясы тақырыбында үздік технологияларын паш етті. Ғылым және инженерлік ақыл-ойдың жетістіктерін таныстырды. Көрме аясында мыңдаған шара өтіп, әлем елдері 3 ай бойы Қазақстан астанасына көз тікті. Көрменің сәтті өтуіне мыңдаған адам атсалысты. Ең алдымен Қазақстан халқына осы идеяны қолдаған үшін шын ризашылығымды білдіремін. Дүниежүзі көз тіккен экспо беделімізді биіктетті, рухымызды көтерді. Еліміз осындай үлкен-үлкен шыңдарды болашақта ала беретін болсын. Жасасын Қазақстан! 2017 жылдың оқиғалары жас мемлекеттің ширек ғасырлық тарихына алтын әріптермен жазылатын сөзсіз. Ел абыройын асқақтататын еліміздің бұл жетістіктері Қазақтың маңдайына бұйырған мерейлі мәртебесі. Бақытжан Омар, Қазақстан ұлттық